Армысыз көрермен, технологиялар мен техникалар озған заманның ең қызықты жаңалықтары IT News бағдарламасында. Алдағы 10 минутта сіздермен бірге шолушы Жалғас Азғанбаев. Ендеше бүгін көретіндеріңіз. U11 Plus HTC смартфондарының жаңа өнімі немен ерекшеленеді? Зағип жандар отшашуды сезе ала ма? 500 келі салмақты қалай көтеруге болады? Хабарымды жаңа смартфонның тұсаукесерінен бастаймын. HTC компаниясы ресми түрде U11 Plus гаджетін таныстырды. Бұл мамыр айында сатылымға шығарылған U11 моделінің жаңартылған түрі. Смартфон трендтік дисплей, сыйымды аккумулятор және құрылғының аппаратты жабдықталуы көрінетін артқы панелімен ерекшеленеді. Жаңа дизайн болғандықтан саусақ ізі сканері корпустың артқы жағына көшірілді. Техникалық сипаттамасына келсек, HTC U11 Plus 1440x2880 пиксель рұқсаты бар 6 дюймдік Super LCD дисплей, 3D Gorilla Glass 5 қорғау әйнегі және Snapdragon 835 процессоры бар. Оған қоса 4 GB жедел жад, 64 және 128 GB орнатылған жад, QuickCharge 3.0 технологиясы бар, сағатына 3930 мА аккумулятор, Bluetooth 5.0 және Wi-Fi 802.11ais модульдері, GPS және GLONASS навигация, NFS чип және USB Type 3.1 порты да бар. Смартфонда Edge Sense технологиясы арқылы басқаруға болады. Boom Sound динамиктері 30%-ға күшейтілген. Сим-картаға арналған гибридті слот бар. Ол 2 терабайтқа дейінгі microSD жадының орнатылуын қолдайды. Камерасына келсек, негізгісі 12 мегапиксель және суреттің оптикалық тұрақтану функциясы бар. Оған қоса автофокус қос LED бар. Кең бұрышты 8 мегапиксельді фронтальды камерасы HDR функциясына иеленген. HTC U11-ге қарағанда бұл модель 5 мм ұзын және салмағы 188 грамм. Смартфонды тереңдігі 1,5 метр суға салып жіберсеңіз де, жарты сағат бойы қоңырау қабылдауға қабілетті болады. Операциялық жүйесі Android 8.0 Oreo, HDR10 контентінің көрсетілуі де қарастырылған. Гаджет қара керамик, күміс түстер және жылтыр қара түстерімен шығарылады. Комплектіде дыбыс басатын U-Sonic фирмалық құлаққаптар болады. Еуропада смартфонның 6,128 гигабайт нұсқасын 799 евроға сатып алуға болады. Ал Disney инженерлері мүмкіндігі шектеулі жандардың өмірін жақсартуды қолға алды. Олар зағип жандарға тактильді, яғни дене түйсігі арқылы сезінетін отшашуларды әзірледі. Балаларға танымал ертегілер және мультфильмдер сыйлаған компания көре алмайтын жандардың сезімдерін де қиял ғажайып әлеміне саяхаттандырғысы келеді. Анимация және киномен мүлде байланыспайтын жаңа технологияны Disney Research лабораториясы ұсынды. Бұрын компания матадан жасалатын объектілерді шығаратын принтер және сейқыр орындықты әзірлеген. Енді олар зағип және көзін ашар көретін адамдардың отшашуды саусақ ұштарымен сезе алатын жүйені ойластырды. Feeling Fireworks экран мембранын көрсетеді. Экранның артында қозғалатын 5 су бүріккіш бар. Әртүрлі диаметрі бар бүріккіш мембранаға су тамшыларын жібереді. Осымен қоса қысымды тамшы соғу күші мен жылдамдығын да реттейді. Пайдаланушы экранға қолын тигізіп, оны сезе алады. Жүйе болып жатқан отшашу трансляциясы сигналын өндеп, экранда тактильді бейнені әзірлей алады. Disney Research қызметкері Пол Бёрдслидің айтуынша, отшашу көруден ләззат алу, көру мүмкіндігінен айырылған адамдарға аса қажет. Қазіргі таңда жүйе көре алатын адамдар арасында сынақтан өтті. Жақын арада зертханаға зағип және нашар көретіндер шақырылады. Feeling Fireworks әзірлемесінің тек бір данасы ғана бар. Алдағы уақытта осындай жүйелер Disney ойын-сауық саябақтарында да орнатылуы мүмкін. 10 жыл өткен соң Sony компаниясы Aibo робот итін қайта шығара бастады. Бұрын бұл ойыншық 1999 жылы шығарылған болатын. Сол кезден бері робот иттің 5 нұсқасы жасалған еді, алайда олар сұранысқа ие болмады. Жаңа нұсқа аса ақылды, отбасы мүшелерімен эмоционалды байланыс жасай алады. Сонымен қатар робот иесіне деген сезімін де көрсету қабілетіне ие. Көз ретінде робот OLED дисплейін қолданады. Оның көмегімен ол әртүрлі эмоцияларды көрсетеді. Екі кең бұрышты камералар Aibo-ға адамдарды тануға көмектеседі. Ал жетек механизмдері дене мүшелері 22 осы арқылы қозғалу мүмкіндігін береді. Әртүрлі қозғалыс мүмкіндіктері және дыбыстар роботты тірі итке сәйкестендіреді. Дауыс командалары арқылы робот иесінің нені қалайтынын біле алады. Ойыншық 4 ядролық процессор базасында жұмыс атқарады. Сонымен қатар LTE және Wi-Fi модулі бірнеше қозғалысты
тетіктері, гироскоп, динамик және 4 микрофоны бар. Роботтың қуаты 2 сағат қажетеді. Зарядталу үшін 3 сағат қажет, сондықтан ұзақ уақыт бойы роботпен ойнау мүмкін болмайды. Айбо жасанды интеллектті қолданып қоймай, бұл серверіне де қосыла алады. Sony тұтынушыларға ақылы жазылым ұсынғалы отыр. Ол арқылы роботты мобильді қосымшамен басқаруға болады. Бір айға арналған жазылым бағасы $27,000. Айбоның бірегей дербестігін арттыру және мобильді қосымша арқылы басқару үшін міндетті түрде тіркеліп жазылу қажет. Ол арқылы роботтың камераларын көруге болады. Робот жыл мезгілдері ауысқанда және мерекелік сәттерде өз тәртібін өзгерте алады. Айбо арқылы үй жануарын алмастыруға болса, жарты тонна салмақты көтеру адам қолынан келе ме? Әрине, бірақ тек роботтың көмегімен. Робототехника саласында көшбасшылардың бірі америкалық Sarcos Robotics компаниясы ұзындығы 2 метр болатын манипулятор қолы бар Guardian GT роботын таныстырды. Алып машинаның әр қолы салмағы 230 келіге дейінгі заттарды көтере алады. Атақты Илон Маск кезінде адамның аман қалуы үшін ол машиналармен қосылу керектігін айтқан. Осыны ескерген әзірлеушілер бұл роботты таңғалдыратын мүмкіндіктермен толықтырған. Роботты басқару үшін операторы экзоскелетті киюге керек. Машинаның көмегімен адамдар небәрі 2 келе зат көтергенде күш жұмсап, жарты тоннаны еш қиындықсыз көтере алады. Компания бұл роботты қоқыс контейнерлерін ағытуға, металл құбырларын тиеуге және жүк тиеу жұмыстарына қолданады. Guardian GT дизельді қозғалтқышпен жабдықталған. Әзірлеушілердің айтуынша, робот ауыр жүктерді сағатына 6 км жылдамдықпен 7 сағат бойы тасымалдай алады. Фантастикалық фильмдердегі киборгтардан гөрі бұл робот бейбіт мақсаттарға арналған. Нақтылап айтсақ, осы ғылыми жетістіктің нәтижесінде алдағы уақытта роботтандырылған аяқ протездер жасау жоспарлануда. Ал швециялық Saab аэроғарыш компаниясы Gripen E жойғыш ұшағын сынақтан өткізді. Ең қызығы ол Балтық теңізі үстімен тұңғыш рет сағатына 1225 км, яғни дыбыстан да тез жылдамдылықпен ұшқан. Ұшақты басқарған Робин Нордтендерге қозғалтқыштың бірегей мүмкіндігі және фюзеляж конструкциясының арқасында дыбыстан да тез жылдамдылық мүлде сезілмеген. Сынақ басталғалы бері 4 ай ішінде жойғыш ұшақ 20 сағат ұшқан. Gripen E ұзындығы 15,2 метр, қанат өрісі 8,6 метр, максималды ұшу салмағы 16,500 келі. General Electric F-114G әзірлеген қозғалтқыш ұшаққа сағатына максималды 2450 км жылдамдықты және 16 000 метр биіктікте ұшуды қамтамасыз етеді. Салыстырсақ, ірі қозғалтқыш иеленген басқа Lockheed F-35 атты ұшақтың максималды жылдамдығы сағатына 1962 км. Сынаушы ұшқыш Маркус Вант экстремалды жылдамдыққа үйренгенін және дыбыстан асқан жылдамдылықтан ұшу кезінде керемет сезімде болғанын айтқан. Қаржы жаңалықтарын да айта кетсем, биыл смартфон сатылымдары бойынша Apple компаниясы рекордтық көрсеткішті орнатты. Компания табысы 12%-ға көбейіп, $52,600,000,000-ды құрады. 10-ші айфонға тұтынушылар түні қысым бөліп, кезек күтіп тұрған сәтте сатылған айфондар саны 2,6%-ға артып, жалпы құрылғылар саны 46,700,000-ға жетті. 2-ші 90 бойы iPad-тар көбірек сатылуда. Apple 10 миллион 300 мың планшет шығарып, алдыңғы жылғы көрсеткіштен 11%-ға асып түсті. Бұл барлығы қол жетімді модельдің арқасында. Mac компьютерлерінің жеткізілуі 90 бойынша 5 миллион 400 мыңға жетті. Бұл да алдыңғы жылға қарағанда көбірек. Apple өзінің есебінде сервистерінің рекордтық көрсеткіштеріне жеткенін де айта кетті. Олар 34%-ға өсіп, $8,5 миллиард құрады. Қазіргі таңда App Store, Apple Music, Apple Pay және iCloud сервис Сервистер табысы бірге жиналған iPad, AirPods, Apple TV, Beats және Apple Watch-тан асты. Айта кетсе, компания ұсынған музыкалық сервиске жазылушылар саны 75%-ға өскен. Әрі қарай 4-ші 90-да Apple 84-тен 87 миллиард долларға дейін пайданы күтуде. Соңғы үш айда жаңа iPhone-дар, iMac Pro және акустикалық HomePod таныстырылған. Сарапшылар келесі 90-да Apple 80 миллион iPhone шығарады деп отыр. Ия, бұл компанияның табысы жылдан жылға артуда. Оның шайфонды сатып алғандар оның жаңа мүмкіндіктерін сынақтан өткізуде. Соның бірі Гарри Маклекен есімді Twitter пайдаланушысы. Ол оның шайфондағы жаңа анимациялық эмодзилер көмегімен жаппай караоке ұйымдастырды.
Анимуджи бұл айфонның жана мүмкіндігі. Анимациялық смайлдар тұтынушының бетіндегі бейнесін танып, оны жанды эмоция арқылы жеткізе алады. Fast Company журналисті тек қана 10-ші айфонға тиесілі бұл анимациялық эмоцияларға өлен айтқызды. Айта кетсек, смартфонның жана моделін иеленгендер эмодзинің барлық кейіпкерлерінің әндерін әлеуметтік желілерге салуда. Өлендерді дуэт арқылы немесе квартет болып жиналып орындауға болады. Ол үшін Mac-тағы iMovie қосымшасында жұмыс жасау керек. Let's take it off before they take it away. I got a bass player jumping on the side of the stage. I got a synth love buzzing like a coming of age. Бүгінге IT әлем және технология жаңалықтарының реті осындай. Бағдарламамызды abc.tv.kz сайтынан және YouTube желісінен көре аласыздар. Келесі жүздескенше, Атамекен бизнес анасы әрдайым қосулы болсын.